Қазақстанда шілдеден бастап 4 күндік жұмыс аптасы енгізіледі. Осыған байланысты еңбек кодексі өзгертілді, ал оның алдында жаңа құжат талқыланды. Сонымен қатар халықаралық тәжірибе зерттелді. Бүгінгі шығарылымда біз сіздерге жұмысшылар үшін нақты не өзгеретінін және бұл жалақыға қалай әсер ететінін айтамыз. Неліктен кенеттен еңбек кодексі өзгертілді? Өйткен әлеуметтік қамсыздандыру мәселелері бойынша Қазақстанның заңына өзгертулер мен толықтырулар енгізіліп, тиісті құжат қабылданды. Енгізілген өзгерістерге сәйкес артық жұмыс уақытының шекті саны туралы Еңбек кодексінің 78-ші бабының 2-ші тармағында былай деп жазылған: 4, 5 және 6 күндік жұмыс аптасында үстеме жұмыс уақытының жалпы ұзақтығы айына 12 сағаттан аспауға тиіс. Жұмыс уақытының жиынтық есебін белгілеу кезінде ол жылына 120 сағаттан аспау керек. Бұрын баптың тиісті тармағында жұмыс аптасы күндердің саны ескерілмеген еді. 5, 6 немесе 4 күндік жұмыс аптасында жалпы демалыс күні жексенбі болып саналады. 5 күндік және 4 күндік жұмыс аптасы кезіндегі 2-ші немесе 3-ші демалыс күні ұжымдық келісімшартта болмаса еңбек тәртібінің қағидаларында белгіленеді. Қазақстанның еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің өкілдері бұған дейін 4 күндік жұмыс кестесі қызметкердің өтініші бойынша, бірақ жұмыс берушінің келісімімен белгіленуі мүмкін екенін айтқан болатын. Бұл іс жүзінде қалай жұмыс істейді? Мысалы, 4 күндік жұмыс кестесі 5 және 6 күндік еңбек аптасымен кезектесіп ауысып отыруы мүмкін. Басты талап: мұндай режимдегі жұмыс қызметкердің жыл сайынғы ақылы демалысының ұзақтығына әсер етпеуі шарт. Еңбек өтілін есептеу кезінде шектеулер болмауы керек және еліміздің кодекстерінде немесе еңбек ұжымдық шарттар мен келісімдерде бекітілген басқа да құқықтарын бұзбауы қажет. 4 күндік жұмыс аптасын 5 күндік жұмыс аптасымен кезектестіруге болады. Бұл тәжірибе еңбек саласындағы халықаралық стандарттарға сәйкес келеді. Еңбек саласындағы халықаралық стандарттарды Four-Day Week Global ұйымы бақылайды. Ол жұмыс аптасының ұзақтығын қысқарту үшін әлемде бірінші болып бірнеше қанатқақты жобаны жүзеге асырды. Мысалы, 4 күндік жұмыс аптасын сынақтан өткізген Ұлыбритания компаниялары мұндай жұмыс кестесін тұрақты негізде енгізуге ниетті. Осындай бағдарламалар ақш пен Ирландияда басталды. Енді Канада, Аустралия және Жаңа Зеландияда тиісті жүйені енгізіп көруді көздеп отыр. Айта кетейік, Еуропада ең қысқа жұмыс аптасы Германияда. Жұмыс аптасының орташа ұзақтығы 34 сағаттан сәл асады. Салыстыру үшін айта кетейік, Қазақстанда жұмыс аптасы 40 сағат. Маңызды жай: 4 күндік жұмыс аптасына көшу дегеніміз қалған жұмыс күндерінің ұзақтығы артады дегенді білдірмейді. Бұл тармақ Еңбек кодексінің 71-ші бабында реттелген. Ол жерде заңнамада көзделген кей жағдайларды қоспағанда күнделікті жұмыстың ұзақтығы 8 сағаттан аспау керек делінген. Бірақ соңғы ереженің кәсіби өнер және мәдени демалыс ұйымдарының шығармашылық қызметкерлеріне, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне, спортшыларға, жаттықтырушыларға қатысы жоқ. Еңбек кодексіне сәйкес осы кәсіптердің өкілдері үшін Қазақстан Республикасының еңбек заңнамасына, жұмыс берушінің актілеріне, ұжымдық немесе еңбек келісімшарттарына сәйкес күнделікті жұмыстың өзге ұзақтығы белгіленуі мүмкін. Неліктен мұндай өзгерістер қызметкер үшін өте маңызды? Бұрын жаңа ережелер енгізілгенге дейінде қандай да бір компанияның қызметкері толық емес жұмыс аптасында еңбек ете алды. Заңгерлердің айтуынша, басты айырмашылық мынада: өзгерістер енгізілгенге дейін 4 күндік жұмыс аптасы қызметкердің толық емес жүктемесі болып саналды. Енді мұндай кесте толық жұмыс уақыты болып табылады. Оны жұмыс беруші сәйкесінше төлеуі керек. Бұл дегеніміз, жұмысшылар қысқартылған апта үшін емес толық жалақы талап етуге құқылы. Жеке қаражат бағдарламасынан кеңес: егер жұмыс беруші сіздің құқығыңызды бұзса, онда сіз оларға шағымдана аласыз. Егер еңбек заңнамасы бұзылса, сіз жұмыс істейтін компанияның орналасқан жері немесе тұрғылықты мекенжайыңыз бойынша мемлекеттік еңбек инспекторына хабарласуыңыз керек.